как его? Они сказали, сначала на вас посмотрим, потом будем знать. Ну, когда будет больше? Деловые, да, все учителя последний раз держались. Так, тишина. Везёнчик. Везён попустили? Тоже ждем. Откуда у вас градус? Демонстрацию экрана включайте. Это мне даже айбульное лицо знакомое. Если не сначала, А где она? Сейчас? не прячь. А. Розоватый голос. Да. Я Это я свет права. Я после... Презентация вашей. Презентация шпайкина безат. А вот жасай бізге презентацияға доступ беріңіздер деп. Клированные учителя у них. Болмаса андай передачку. Не, слушали все. Наши все разбежались. Давайте демонстрацию да, на чего я демонстрация дегенди басып көрсете берсеңіздерші, демонстрация дегенди басып. Тұрған демонстрация деген ортада. Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер. Мен Түркістан облысы Шардара ауданы Максим Горький атындағы жалпы орта мектебінің көркем еңбек пәнінің мұғалімі Алимбекова Жанар Көшербайқызы. Педагог зерттеуші. Следователь 24 жыл бастап жатырмын зерттеушіні. Менің авторлық бағдарламамның тақырыбы көркем еңбек сабағында жасанды интеллект және STEAM оқыту технологиясын пайдаланудағы практикалық және теориялық мысалдар. Біздің ғасырдың маңызды қарқынмен айырмашылығы жылдам қарқынмен дамып келе жатқан цифрлық технологиялар. 21 ғасыр білім беру жүйесінде STEAM оқыту, жасанды интеллект ерекше орын алуда. Әсіресе оқушыларды ғылым мен техника салаларына қызықтыру қажеттілігі артып келеді. Көркем STEAM оқытуды интеграциялау, жасанды интеллект қолдану арқылы оқушылар шығармашылық инновацияны, техникалық және логикалық ойлауды үйренеді. Бағдарламаның мақсаты көркем еңбек сабағындағы STEAM әдістері мен жасанды интеллектін қолданып, оқушылардың шығармашылық, техникалық және аналитикалық сөйлеуін ойлауын дамыту. Міндеттері STEAM оқыту негіздерін үйрету, жасанды интеллект түсіндіру және қолдану, шығармашылық логикалықтарын дамыту. Бағдарламадан төмендегі мынадай бөлімдерден тұрады. STEAM және жасанды интеллект туралы негізгі түсініктер болады. Жасанды интеллект көмегімен сурет салу, презентация жасау, ертегілер жазу, дизайн, практикалық демонстрация, мультфильмдер шығару болады. Көркем еңбек сабағында STEAM оқыту және жасанды интеллектін пайдалану практикалық тапсырмалар беріледі. Төртінші бөлімде шығармашылық жобалар каталогы беріледі. Бұған бірнеше тақырыптар болады. Менің арманымдағы бөлме, диджитал шоу, фэшн технология, экологиялық дизайн, тоқыма технологиялары, жасыл идеялар қаласы, гидроэнергия үнемдеу, сандық журнал, мұражайларға виртуалды саяхат, 360 градус сияқты тақырыптар беріледі. Сол тақырыптар арқылы оқушыларды мынау сабағымызға қызықтырып, көптеген шығармашылық жобаларды өздері қорғап шығарды. Назарларыңызға рахмет. Түркістан облысы Шардара ауданы Шардара қаласы Максим Горький атындағы жалпы орта мектептің тарих пәнінің мұғалімі, зерттеуші санатына бастаймын. Авторлық бағдарламаның тақырыбы әлемдік мұражайлар, өркениеттер тарихы. Бұл бағдарламаның мақсаты әлемдік мұражайлар жөнінде толық мағлұмат беру, мұражайларға виртуалды саяхат жасап, коллекциялармен таныстыру, сонымен қатар еліміздегі мұражайлардың тарихын зерттеу.
Ал міндеттері әлемдегі ең ірі ерекше мұражайлар жайлы жаңа мағлұматтар беру және алған білімдерін тереңдету. Күтілетін нәтиже оқушылардың лидерлік қабілетін дамытады, пікір алмасу қабілетін арттырады, отан сүйгіштікке сүйенген ұрпақ еліміздегі құндылықтарды қадірлей біледі. Бұл авторлық бағдарлама 4 бөлімнен тұрады. Бірінші бөлімі әлемдегі ең ірі мұражайлардың қалыптасу тарихына 8 сағат берілген. Ал келесі екінші бөлімі батыс елдеріндегі мұражайлар мен өркениеттерінің құндылықтарына 8 сағат берілген. Үшінші бөлім Азия мен Орта Азия мұражайларының тарихына 10 сағат беріледі. Төртінші бөлім Қазақстан Республикасының мұражайлары. Жалпылама бұл авторлық бағдарлама дәл қазіргі таңда бұған сағат бөлінбегенімен, оның кейбір элементтерін, зерттеулерін осы сабақтарда қолданып жүрміз. Ал енді озық тәжірибемді тарқату тарих сабағында тұлғаға бағытталған оқыту деп аталады. Әртүрлі әдістемелік тәсілдер арқылы баланың қызығушылығын арттыруға бағытталған. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Добрый день, уважаемые коллеги. Я Романова Лариса Юрьевна, учитель математики общеобразовательной школы имени Максима Горького, города Шардара, Туркестанской области. Тема моего педагогического опыта – это личностно-ориентированное обучение на уроках математики как важнейший фактор повышения качества знаний и эффективности образовательного процесса. Цель опыта – рассмотреть применение личностно-ориентированного обучения на уроках математики в 9 классе. Под личностно-ориентированным мы понимаем обучение, которое реализуется посредством совместной деятельности, предполагающей своим внутренним содержанием сотрудничество, саморазвитие субъектов процесса, проявление их личностных функций. Данный опыт может быть использован учителями-предметниками, заинтересованными в повышении мотивации преподаваемому предмету и оказании помощи слабоуспевающим детям. Так, следующее – это моя авторская программа. Авторская программа на тему «Математика в жизни» для учащихся 10 классов общеобразовательной школы. Цель программы – повысить мотивацию учащихся к изучению математики через демонстрацию ее практического применения в различных сферах жизни. Программа включает в себя теоретический материал и практические задания, направленные на изучение следующих тем, как математика в быту, математика в природе и окружающем мире, математика и технологии, математика и профессии. Данная программа способствует формированию учащихся не только глубоких математических знаний, но и ключевых компетенций, необходимых для успешной жизни в современном обществе. Спасибо за внимание. Какое внимание? Вас не слышно там, только видно. Они в чат пишут, вас не слышно, вас не слышно. Кто слышит? Естіліп тұр, енді естілмей қалды. Сіздер өшіріп қойдыңыздар ма микрофонды? Ана, доступ берсеңіз болды. Здравствуйте, дорогие коллеги. Хочу предоставить вам работу по обобщению. Я Мамунов Амангельды Махмудович, учитель физической культуры, Туркестанская область, город Шардара. Так, педагог-исследователь, стаж работы 32 года. Тема моего обобщения педагогического опыта – дифференцированный подход к обучению, индивидуализация учебного процесса для детей с разным уровнем подготовки. Так, в этой работе я постарался составить теоретическое описание индивидуального подхода способом дифференциации учебного процесса, описать свой опыт по применению индивидуального подхода к обучающимся на уроках физической культуры с физической подготовленностью и состоянием здоровья участия. Новизна моей работы заключается в ее актуальности и постоянном развитии в области педагогики, физической культуры, реализации дифференцированного и культурного образования на уроках физкультуры.
использования валеологических приемов для мотивации обучающихся здоровому образу жизни. Так, актуальность данного опыта обусловлена несколькими важными факторами, такими как индивидуальность каждого ребенка, разнообразие классов, повышенные требования к физической подготовленности, профилактика заболеваний и развитие личности. Так, спасибо за внимание. Следующее, хочу предоставить вам авторскую работу по теме физкультура для укрепления осанки и профилактики нарушений участия 9 классов общеобразовательной школы. Авторская программа физкультура для укрепления осанки и профилактики нарушений для 9 классов общеобразовательной школы. Она состоит из программы, составленная на 34 часа годовых, состоит из 5 разделов. Первый раздел – это введение анатомии и физиологии осанки. Второе – упражнение для укрепления осанки. Так, отведено 10 часов. Третье – это профилактика нарушения осанки в повседневной жизни. 8 часов отведено. И четвертое – практические занятия по исправлению осанки. Тоже отведено 8 часов. И пятое, последнее – оценка состояния здоровья для закрепления навыков. Отведено 4 часа. Так, в этой авторской программе основное внимание уделено на защиту здоровья, гигиену здоровья для учащихся 9 классов. Спасибо за внимание. Саламатсыздар. Добрый день, коллеги. Я учитель физической культуры Стрельцов Виталий Геннадьевич, Туркестанской области, город Шардара, общеобразовательной школы, стаж мой 24 года. Так, хочу вам предоставить свою авторскую работу «Физическая культура и спорт в разных культурах». Включает в себя теоретические и практические занятия. В чем же актуальность моей авторской работы? Современный мир характеризуется глобализацией и мультикультурностью. Знакомство с физической культурой и спортом в разных народах способствует расширению кругозора. Новизна моей авторской программы заключается в междисциплинарном подходе, сочетающем элементы физической культуры. Цель моей программы направлена на формирование учащихся в основном среднего звена, это 5-6 классы, в физической культуре и спорте, как неотъемлемой части культуры разных народов. Какие же основные задачи в авторской работе моей? Поставлены 5 задач. Это познакомить, развить, сформировать и развитие двигательных навыков. Моя работа делится на 6 разделов. Это введение в мир физической культуры, история развития физической культуры, национальные виды спорта, физическая культура регионов и стран мира, и физическая культура, и Олимпийские игры, и практические занятия. Так, в программе используются разнообразные методы обучения. Это 4 метода обучения: словесный, наглядный, практический, игровой. Также были применены формы организации учебной деятельности. Это фронтальная, групповая работа и индивидуальная работа. Все, спасибо за внимание. Так, добрый день, уважаемые коллеги. Меня зовут Никанорова Елена Владимировна. Я учитель истории в общей школе имени Максима Горького. Стаж работы 20 лет. Хочу предоставить вам свою авторскую работу на тему «История мировых музеев для учащихся 8-9 классов общеобразовательной школы». Целью курса является развивать умение у школьников интерес к музеям, научить их ценить культурные и исторические ценности, а также понять, как музеи влияют на образование, науку и культуру в разных странах. Задачами курса являются ознакомить учащихся с историей мировых музеев от древности до современности, изучить особенности музейных коллекций, их значимость, развивать навыки исследования, воспитывать уважение к культурному наследию и развивать интерес к музею. Программа рассчитана на 34 часа. Сам курс состоит из 8 основных разделов. Это введение в мир музеев, древние музеи развития,
развитие эпохи Ренессанса, музей 19 да? Так, музей как культурное учреждение сегодня, экскурсии, практическая работа и заключение. Ожидаемыми результатами курса являются это учащиеся будут знать историю возникновения и развития мировых музеев, уметь анализировать музейные коллекции, различать типы музеев и их особенности. Так. Курс способствует углубленному пониманию учащимся истории и культуры через призму музеев, что позволит развивать их исследовательские навыки и привить уважение к культурному наследию. Так. Тема моей обобщения передового педагогического опыта – это формирование предметных компетенций на уроках истории с помощью педагогических технологий. Целью является формирование предметных компетенций на уроках истории и заключается в развитии у школьников способности анализировать исторические процессы, делать выводы на основе изученного материала и осознавать значимость исторического опыта. В данном пособии описывается передовой педагогический опыт, раскрывающий объект, цели, задачи, новизну, актуальность проблемы и педагогическую идею передового опыта. Описывается продолжительность работы и условия работы по опыту, а также приводится краткосрочный план занятий. Спасибо за внимание. Саламатсыздар ма әріптестер, Әлімбекова Баян Буранбайқызы, Максим Горький атындағы жалпы орта мектебінің физика пәні мұғалімі, педагогикалық өтілім 30 жыл. Менің бүгінгі авторлық бағдарламамның тақырыбы биофизика негіздері. Биофизика негіздері адам ағзасындағы құрылымы, қызметін зерттеуге арналған маңызды бөлімдердің бірі болып табылады. Бұл авторлық бағдарлама адам денсаулығын сақтау мен оның жүйелерін тиімді басқару үшін қажетті білімдерді береді. Қазіргі заманда қоғамда биофизика негіздерін түсіндіру, медицина, спорт, дене тәрбиесі, психология және басқа да салалардың көптеген маңызды орын алып келеді. Бағдарлама жасөспірімдерге денсаулықтарын сақтауға, ағзасын түрлі процестерді түсінуге көмектеседі. Жұмыстың ғылыми әдістемелік деңгейі бағдарлама негізгі физиология саласындағы заманауи зерттеулер мен жаңалықтарға сүйеніп отырып жасалған. Жұмыс барысында ғылыми мақалалар, зерттеулер, медициналық оқу құралдары және оқу бағдарламалары қолданылды. Сонымен қатар бағдарламада түрлі әдістемелік тәсілдер, соның ішінде тәжірибелік сабақтар, зертханалық жұмыстар, интерактивті оқу әдістері мен жобалық жұмыстар қолданылды. Бағдарлама жаңа технологиялар мен әдістерді қолдана отырып, оқу процесін жаңартылды. Бағдарламаның биофизика негіздері пәнінің авторлық бағдарламаның негізгі мақсаты оқушыларға адам ағзасының құрылымы мен қызметі туралы терең білім беру арқылы физиологиялық процестерді түсінуге, денсаулығын сақтау жолдарын үйретуге бағытталған. Бағдарлама арқылы оқушылардың ғылыми ойлау қабілетін дамыту, өздігінен зерттеу жүргізу дағдыларын қалыптастыру, практикалық өмірде қолдануға қажетті білімдері мен дағдыларын меңгеруге көзделген. Бағдарлама 34 сағатқа негізделген. 34 сағаттың ішінде тақырыптарына келіп тоқталатын болсақ, биофизика бөлімінің мақсаты, физикалық және химиялық заңдылықтардың тірі организмдердегі рөлі, жылу араласу түрлері, термодинамика түрлері, диффузия, беттік келу және жасуша мембраналардың қасиеттері, электролиттік ерітінділердің қасиеттері, электр құбылыстардың жасушалардың маңыздылығы, жарық және оның биологиялық жүйесі деген тақырыптар қолданылған. Бұл тақырып арқылы оқушылар бірнеше пәндермен байланысады: математика, химия, биология, география пәндері. Рахмет назарларыңызға. Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Мен Құлымбетова Бақтыгүл Бегімбетқызы, Түркістан облысы Шардара қаласы Максим Горький атындағы жалпы орта мектебінің қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімімін. Пед өтілім 24 жыл, санатым педагог зерттеуші санатын растаймын. Менің авторлық бағдарламамның тақырыбы қазақ халқының ұлттық құндылықтары. Жылына 34 сағат, аптасына 1 сағат. Қазақ халқының ұлттық құндылықтары курсы жалпы білім беретін мектептердің жоғары сынып оқушыларына арналған және қазақ тілі мен әдебиеті бағдарламасының бір бөлігі болып табылады. Курс оқушыларды дәстүрлерді, әдет-ғұрыптарды, символизмді, рухани құндылықтарды және олардың қазіргі өмірдегі маңыздылығын қоса алғанда қазақ халқының негізгі ұлттық құндылықтарымен таныстырады.
Менің озық педагогикалық тәжірибемнің тақырыбы қазақ тілі мен әдебиеті сабақтарында оқушылардың ынтасын арттыру. Оқушылардың қазақ тілі мен әдебиеті сабақтарына деген ынтасын арттыру бірнеше себептер бойынша аса маңызды болып табылады. Бірінші, ұлттық мәдениетті сақтау және дамыту. Ана тілі мен әдебиетін зерттеу халықтың мәдени мұрасын сақтауға ықпал етеді. Оқушыларды ұлттық бірегейлік пен патриотизмді қалыптастырады. Коммуникативтік дағдыларды дамыту, ана тілін білу, тиімді қарым-қатынас жасауға, өз ойлары мен сезімдерін білдіруге, қоғамдық өмірге қатысуға мүмкіндік береді. Үшінші, танымдық қабілеттерін арттыру, тіл мен әдебиетті зерттеу, есте сақтау, ойлау, қиялдың дамуына ықпал етеді. Бұл басқа пәндер бойынша үлгерімге оң әсер етеді. Төртінші, болашақ кәсіби қызметке дайындық. Ана тілін меңгеру әртүрлі салаларда мансаптық өсу үшін кең мүмкіндіктер ашады. Бесінші, жеке өсу. Әдебиетті зерттеу оқушылардың рухани әлемін байтады. Олардың дүниетанымын қалыптастырады, эстетикалық талғамын дамытады. Оқушылардың қазақ тілі мен әдебиет сабақтарына деген ынтасын арттыру бұл жай ғана тілек емес, сапалы білім беру мен тұлғаның жан-жақты дамуын қамтамасыз ету қажеттілігі. Назарларыңызға рахмет. Добрый день, уважаемые коллеги. Меня зовут Новинская Ольга Владимировна, учитель начальных классов, педагог-исследователь, стаж 38 лет. Хочу представить вам курс «Азбука здоровья», который предназначен для формирования у младших школьников основ здорового образа жизни, развития навыков заботы о своем физическом, эмоциональном, психическом здоровье. В рамках курса учащиеся познакомятся с важнейшими аспектами здоровья, такими как правильное питание, физическая активность, психологическое благополучие, безопасное поведение в быту и экологии. Цель курса – формирование у учащихся представления о здоровье как ценности и осознания важности поддерживания здоровья в разных его аспектах. Ознакомление с основами оказания первой помощи в разных жизненных ситуациях. Формирование у школьников экологической грамотности и осознания взаимосвязи экологии и здоровья. В структуру курса входит 6 разделов. Первый раздел – это основы здоровья, второй – строение функций человеческого организма, третий раздел – здоровый образ жизни, первая помощь, четвертый раздел, пятый – здоровье и окружающая среда, здоровье и эмоции. Задача этого курса – это познакомить учащихся с основными принципами здорового образа жизни, научить правильно питаться и выбирать полезные продукты, обучать элементарным навыкам оказания первой помощи в экстренных ситуациях, научить справляться с эмоциональными перезагрузками и стрессом, вовлечь учащихся в проектную деятельность по теме экологии и здоровья. Что же мы ожидаем в результате изучения этого курса? Учащие будут осознавать важность здорового питания, регулярных физических упражнений и заботы о своем психоэмоциональном состоянии. Дети научатся правильно реагировать на экстренные ситуации, так как порезы, ожоги и другие виды, с помощью знаний при первой помощи. К концу курса приобретут базовые навыки, включая понимание важности чистоты окружающей среды для здоровья. Дети будут осведомлены о влиянии окружающих факторов, таких как шум, загрязнение воздуха и воды на здоровье. Школьники смогут применять полученные знания в повседневной жизни и делиться с окружающими. И тогда небольшие рассказы. Хочу также поделиться обобщением педагогического опыта. Это формирование математической грамотности учащихся начальной школы. Цель этого курса – изучить и опробировать материал, направленный на развитие математической грамотности младшего школьника. Вклад математики в развитие компонентов функциональной грамотности младшего школьника очень велик. Она влияет на информационную, читательскую, социальную, функциональную грамотность. Моя задача сегодня через содержание учебного материала, через построение урока найти то направление, которое приведет к достижению хорошего уровня функциональной математической грамотности. Обобщая работу по формированию математической грамотности у учащихся начальной школы, повысится познавательный интерес к предмету, учащиеся с интересом вовлекаться будут в работу, охватывать все больше объема материала.
Развиваться творческие способности у учащихся будут, отмечаться повышение качества знаний. Развивается также умение самостоятельно решать возникающие проблемы, и на уроках формируется благоприятный психологический климат. Спасибо большое за внимание. Добрый день, уважаемые коллеги. Меня зовут Коваленко Елена Николаевна. Я учитель начальных классов общеобразовательной школы имени Максима Горького города Шардара Туркестанской области. Стаж работы 29 лет, педагог-исследователь. Вашему вниманию хочу представить свою авторскую программу, которая называется «Здоровые привычки», и разработан этот курс для учащихся 2 класса. Основные цели его – формирование учащихся представления о здоровом образе жизни, развитие навыков, способствующих поддержанию здоровья, воспитание у детей ответственности за собственное здоровье и здоровье окружающих. Данный курс состоит из 5 разделов. Первый – введение в понятие здоровья и его значения. Второй – основы правильного питания. Третий – важность физической активности. Четвертый – принципы личной гигиены. Пятый – опасности и безопасность в окружающей среде. К этому курсу разработаны КСП на 34 недели. По завершению курса учащиеся смогут не только осознавать важность здоровых привычек, но и применять их в повседневной жизни, планируя физическую активность и поддерживая личную гигиену. Это станет основой формирования ответственного и осознанного поколения, способного заботиться не только о своем здоровье, но и о здоровье окружающих. Также вашему вниманию хочу представить свою разработку ППО, цель работы которой сформировать у учащихся начальной школы способность осмысленно применять полученные знания и умения в повседневной жизни, развивая критическое мышление, самостоятельность и готовность к решению жизненных задач. Формировать практическое применение знаний из математики, чтения окружающего мира и других предметов. Развивать навыки критического мышления, анализа информации. Развивать коммуникативные навыки и умение выражать мнение. Формировать читательскую грамотность, понимать, интерпретировать, оценивать тексты. Воспитывать ответственное отношение к учебе и жизни. В своей работе по обобщению педагогического опыта, формированию функциональной грамотности младших школьников я делаю акцент на развитии читательской, математической и естественно-научной грамотности через игровые и практикоориентированные формы. На уроках активно использую учебные ситуации. Дети решают задачи, близкие к реальной жизни. Читают покупки в магазине, читают расписание, сравнивают данные из таблиц. Для развития читательской грамотности мы анализируем тексты разного типа, учимся находить информацию, делать выводы, обсуждать суть открытий прочитанного через дидактические игры, такие как лаборатория открытий, математический рынок. Дети не только усваивают материал, но и учатся применять знания на практике. Такой подход позволяет каждому ученику почувствовать смысл обучения и увидеть, как школьные знания помогают в жизни. Благодарю за внимание. Здравствуйте, дорогие коллеги. Шевчук Ирина Павловна. Представляю вам сегодня свою работу, авторскую программу «Познавательная экология для учащихся 2 класса». В младшем школьном возрасте экологическое воспитание проходит через ознакомление детей с окружающим миром, с объектами живой и неживой природы, а также с изучением взаимосвязи всего живого на планете. Созданная мною программа «Познавательная экология» направлена на воспитание экологической культуры детей младшего школьного возраста. Она носит комплексный характер, включает в себя исследовательскую, творческую, познавательную и практическую деятельность. Задачи курса – формировать навыки экологически грамотного и безопасного поведения в природе, знакомить детей с существующими в природе взаимосвязями растений, животных и человека, воспитывать учащихся ответственное отношение к окружающей среде, формировать умение и желание активно беречь и защищать природу,
развивать эмоционально доброжелательное отношение к природе. Такие же формы работы могут быть задействованы на занятиях. Это такие формы работы, как беседы, диалог, конкурсы плакатов, листовок, рисунок, презентаций, познавательные, интеллектуальные игры, викторины, экологические проекты, акции, экскурсии. Что включает в себя программа? Введение, пояснительная записка, содержание программы, календарно-тематическое планирование и краткосрочное планирование на год. Реализация данной программы осуществлялась непосредственно как на уроках, как элементы уроков, так и на внеклассных мероприятиях, классных часах, а также может служить основой для проведения факультатива. На занятиях могут быть применены такие формы работы, как работа в группах по классификации животных, определение лишнего животного, установление соответствия времен года и сезонных признаков. В игровой форме дети устанавливают явления, способные нанести вред природе, изучают взаимосвязь человека, животные и растения. Обсуждали тему, откуда берется и куда исчезает мусор. Также программа предусматривает и практические занятия. Например, посещение городского историка краеведческого музея. Программа предусматривает и, уход за комнатными растениями, подкормка птиц в зимний период, изготовление кормушек и так далее. Коротко хотелось бы еще вам представить свою работу по обобщению опыта, способы реализации личностно-ориентированного подхода в начальной школе. Цель моей работы – создание условий для полноценного проживания детства через организацию адаптивной среды обучения. Актуальность моего опыта состоит в необходимости применения дифференцированного подхода к обучающимся, что позволяет каждому обучающемуся работать в своем темпе, дает возможность справляться с учебной нагрузкой, с программой. Спасибо за внимание, коллеги. Қайырлы күн, әріптестер. Максим Горький атындағы жалпы орта мектебінің ағылшын тілі пәнінің мұғалімі Қалышева Ләззат Пердебаевна. Менің озық тәжірибе жинағымның тақырыбы оқушылардың білім сапасын арттыру шарты ретінде ағылшын тілі сабақтарында оқу сауаттылығын қалыптастыру және дамыту. Мұнда педагогикалық тәжірибе тақырыбының жаңалығы мұндағы сауаттылықты заманауи түсінуден тұрады. Дәстүрлі оқу және жазу дағдыларын ғана емес, олармен қоса сауаттылықты да дамыту оқушыларға міндеттейді. Сонымен қатар әртүрлі мәтіндік және визуалды формалармен жұмыс істеу, математикалық құралдарды пайдалану, шешімдерді дәлелдеу, деректермен жұмыс істеу және бағдарлама қабілетін қамтиды. Оқу сауаттылығын функционалды негіз болып табылатын, ол оның жоғары деңгейі оқушыларға функционалдық ақпараттарды ағылшын тілінде дұрыс беру және оларды өмірде қолдана білуге үйретеді. Ағылшын тілі сабағында оқу сауаттылығын дамыту бойынша осы озық тәжірибе жинағым 10-11 сыныптарға арналған. Одан кейінгі авторлық бағдарламаның тақырыбы саяхат және алмасу үшін ағылшын тілін пайдалану 10-11 сыныптарға арналады. Бұл бағдарламаның басты мақсаты шығармашылық пен мәдениетті құзыреттілікті және ағылшын тілін өмірде пайдалана білуді негіздейді. Халықаралық бағдарламаға оқушылар мектеп жасынан бастап дайын болуына қамтиды. Мұнда жыл бойына 34 сағат бекітілген, 34 сағатқа арналған бағдарлама бар. Және бұл бағдарламаның негізгі мақсаты 10-11 сынып оқушыларын ағылшын тілі сабағында саяхатпен және мәдени алмасу арқылы қалыптасудың әртүрлі жағдайларын тиімді қолдану және өмірде қалыптаста білуге негізделген. Бұл мақсатта жету үшін мынадай міндеттер қабылданады. Аудирование, сөйлеу, оқу, жазу дағдылары барлығы қамтылады. Және жылына 34 сағатпен қамтылып, осы функционалдық сауаттылықтарын көтереді. Назарларыңызға рахмет. Добрый день, коллеги. Меня зовут Сагатюк Арна Викторовна, учитель начальных классов школы Горького города Шардара. Хочу представить вашему вниманию авторскую программу
Основы экологии для учащихся 4 класса. Цель моей программы – воспитание экологической культуры и ответственности у учащихся. Развивать познавательный интерес к природе и ее охране. Программа формирует у учащихся элементарное представление о живой и неживой природе, вырабатывает практические навыки бережного отношения к природе. Программа включает в себя календарно-тематическое планирование и поурочные планы на весь год. Элементы программы были опробированы в течение учебного года на уроках познания мира и естествознания, получили положительные отзывы от коллег и родителей учеников. Также хочу представить вашему вниманию обобщение педагогического опыта. Деятельный подход в обучении как фактор развития личности младшего школьника. Цель опыта – определить возможности использования деятельного метода на уроках в начальной школе, повысить уровень образования младших школьников. Также акцентрирует внимание на активном участии детей в образовательном процессе. Этот подход способствует формированию самостоятельности, критического мышления и творческих способностей учеников, способствует всестороннему развитию личности младшего школьника, подготавливая его к будущим вызовам. Спасибо за внимание. Спасибо большое, коллеги, что вы нас выслушали. Теперь мы послушаем вас. Айта салу керек. Қазір қайта басынан ашамыз конференцияны. Мына уақыты бітіп қалды да қазір басынан жібереміз ссылка сіздерге. Естіліп тұр ма сіздерге? Естілді ма сіздерге? Жаңадан жібереміз қазір ссылка. Мен басынан ашамын ғой қазір конференцияны.